Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте дәмді, тойымды тағам, жаппасай тағамның жасалуымен бөлісетін боламын. Ең алдымен етті осылай қызып тұрған майда қуырып аламыз. Енді етіміз қуырылғанша осылай көкөністерімізді турап аламыз. Менде капуста, морковь, сладкий перец. Осы көкөністерімізді еттің үстіне қосып, жақсылап араластырамыз. Енді үстіне 2 үлкен қасық томат салып, жақсылап араластырып, жай отта 5 минутқа қалдыратын боламыз. Бес минуттан кейін осы шыжыған тамағымыздың үстіне салқын су құйып, ішіндегі ет, көкөністеріміз батып тұруы қажет. Қайнағанша бетін жауып қоямыз. Тамағымыз қайнағанша біз нанымызды басып алатын боламыз. Дәл еттің қамыры сияқты ұнымызға жұмыртқа салып, дәміне қарай тұз салып, кішкене қаттылау етіп нан басатын боламыз. Дайын болған қамырымызды иі қанғанша 10 минутқа қалдырамыз. Және осылай 2 бөлікке бөліп ысатын боламыз. Нанымыз шикі болып қалмас үшін өте жұқа қылып ысқан дұрыс. Себебі тамағымыздың бетін жапқан кезде нанымыз қабатталып тұрады, сол себепті піспей қалуы мүмкін. Сондықтан өте жұқа қылып ысқаныңыз дұрыс. Міне менде осылай жұқа қамыр шықты. Енді үстіне өсімдік майын құйып, бетін жақсылап майлап шығатын боламын. Нанымызды майлап болғаннан кейін дәл видеодағыдай осылай келесі бетіне теңестіреміз. Сонда нанымыз 2 қабат болып шығады. Енді бөліктерге бөліп тақтайшаға жайып қоямыз. Мен дәл осылай үлкен 2 қамыр жайдым. Енді қайнаған тамағымызға картопымызды саламыз. Көріп тұрғандарыңыздай картопты қатты отта бір қайнатып алдым және дәміне қарай тұзын салдым. Енді нанымыз бен тамағымыздың үстін жауып шығатын боламыз. Видеодан көріп тұрғандай рет-ретімен біркелкі етіп жабамыз. Тамағымыздың бетін нанмен жауып болғаннан кейін осылай қатты бір қайнатамыз және қақпағын жауып, жай отта 40-45 минутқа қалдырамыз. Осылай тамағымыз дайын болды. Енді тарелкаға түсіреміз. Бірінші ыдысымыздың жандарына барлық нандарын түсіріп аламыз. Ортасына қалған салмасын салып, бетіне жіңішкелеп жуа турап ұсынсаңыз болады. Тамағымыз дайын. Өте тойымды, дәмді тағамдардың бірі. Міндетті түрде менің рецептім бойынша жасап көріңіздер.
сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Егер видеом ұнаса, мен YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Қазақша контентті қолдап, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіз. Ас болсын.